Қазақ жері тума талантқа бай. 30-дан астам тілде ән салған өнер иесі, ән мен сұлулық бәйгесінің тәжін қоса киген Алаштың ай маңдайлы аруы Роза Бағланова биыл 100 жасқа толып отыр. Саналы ғұмырын сахнаға сарп еткен күміс көмей, жез таңдай әнші әлемнің әйгілі әйелдері атағын алған жұлдыз. Кеңес заманында шетелге шығу көп әншіге бұйырмайтын бақ еді. Ал Роза Бағланова ақш, Венгрия, Германия, Қытай, Польша, Чехословакия, Ауғанстан, Үндістан, Австрия, Бельгия, Бирма, Швеция, Канада сынды елдерде концерт берген. Елизавета патшайымында баураған, ол гастрольдеп барған орыс қыздарын көзге делмей, бірден Бағлановаға қарай барып, қазақ әйелдерінің киген киіміне қарап, олардың қандай халық болғанын тануға болады деген екен. Бұл киім байлық пен талғамды аңғартады деп, әншінің ұлттық киіміне ерекше таңданыс білдірген екен. Сыр елінің тумасы, қазақ халқының қызғалдағы атанған Роза Тәжібайқызының қос бұрымына Сталинда мақтау айтқан. Әйелге қос бұрым жарасады. Грузин қыздар да шашын қос бұрым етіп өріп қояды. Саған жарасқандай олар да сондай ажарлы көрінеді деп баға берген екен. Ән өнерінде өшпес із қалдырған. Қазақтың қайсар қызы қайда жүрсе де ұлттың әнін ғана емес, ұлттық киімі мен салт дәстүрін серік еткен. Қазақ мәдениеті мен өнерін дамытуға қомақты үлес қосқан Роза Тәжібайқызы халық қаһарманы атағын алған бір ғана өнер майталманы. Кеңес үкіметін және Қазақстанның халық артисі, халық қаһарманы, қазақ сахнасын аңызына айналған Роза Тәжібайқызы Бағланова 90 жасқа қараған шағында 2011 жылы дүниеден өтті. Төл мәдениетімізді дәріптеп, өзге ұлтқа сүйсіндіре білген осындай аңыз адамдар мәңгі есімізде қалары анық. Роза Тәжібайқызының өзі де, дауысы да, жаны да өте көркем де ерекше адам болды. Роза Тәжібайқызының өнері қазақ мәдениетін ойып тұрып орын алып отыр. Роза Бағланова сияқты қазақтың атын әлемге танытатын қазақ қыздарымыз көп болсын. Жастық шақтың